Биыл Шымкент қаласында жемқорлардан өндірілген қаржыға 6 мектеп салынады. Мемлекет пайдасына тәркіленген сомма 13 миллиард теңге шамасында. Құрылыс басқармасы барлық нысанға жобалық құжаттама әзірлеп, тиісті мемлекеттік сараптама жүргізді. Жаңа білім ұясы Телман шағын ауданда бой көтереді. Ол 1200 оқушыға шақталады. Сонымен қатар 5 мектептің жанынан қосымша оқу ғимараттары тұрғызылады. 6 мектеп бұл енді білім беру инфрақұрылымын қолдау қоры арқылы, яғни аталған мектептер қосымша қаржы арқылы жүзеге асырылады. Бұл мектептердің барлығы салынған жағдайда бізде қаладағы 5500 орын тапшылығының мәселесі шешіледі. Сонымен қатар бір ыңғайластырылған мектептің мәселесі толығымен шешілейін деп отыр.